Алаңдаудың жөні жоқ. Қостанай облысында менингит ауруы тіркелген жоқ. Өткен жылы екі жағдай тіркелген болатын. Менингит – бактериялар тоғызатын өткір инфекциялық ауру. Негізгі белгілері әдеттегі суық тиюге ұқсас. Жоғарғы температура, бұлшық ет ауырып, мұрын бітеледі. Сосын бірнеше күннен кейін бөртпе, құсу және бас ауруы қосылады. Тамақтанумен байланысты емес оқсу болса, үйде отырып өзін емдеудің қажеті жоқ. Міндетті түрде дәрігерді шақырту керек. Емдеу стационарда жүргізіледі, дейді инфекционист дәрігер Айман Нұрпейісова. Высыпание, геморрагические высыпания, как бы по типу кровоподтеков. То есть нужно не сидеть дома, обязательно вызвать врача, не заниматься самолечением. Лечение проводится. Ауру қайғылы жағдаймен аяқталуы мүмкін. Еліміздің бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин атап кеткенде, менингиттен болатын қайғылы жағдайлардың себебі науқастар уақытында дәрігерге жүгінбейтіндігінде. Дәрігерлер ауруды ерте кезеңде емдеуге болатынын айтады. Бұл инфекциядан вакцина арқылы өзін қауіпсіздендіруге болады. Иммунитет 3-4 аптадан кейін пайда болады. Менингитке қарсы вакцинаны кепілдендірілген медициналық көмек көлеміне кірмейді. Қазір Қостанай облысында вакцина жоқ. Диагноз клиникалық және зертханалық талдауда қойылады. Ақхалаттылардың сөзінше, инфекциядан қорғану үшін жеке гигиенаны сақтап, науқас адаммен байланысты шектеу қажет. Мамандар атап кеткенде, эпидемия туралы сөз қозғалған жоқ. Қазақстандықтарға алаңдаудың реті жоқ. Менингит тек маусымдық сипатқа ие. Бұл маусымдық ауру әдетте қыста және көктемде белең алады. Мамырда күн райы тұрақсыз болғандықтан тіркелді. Менингит түшкіргенде, ауа тамшылар арқылы, жөтелгенде және әңгімелескенде беріледі, дейді Айман Нұрпейісова. Сондықтан дәрігерлер орын жайды жиі желдетіп, күн сайын бөлмелерді сүртіп, адамдардың жаппай шоғырланған жерлеріне бармауға кеңес береді. Еске салсақ, менингит Алматы және Шығыс Қазақстан, оңтүстік Қазақстан облыстарында және Астанада анықталды. Бас санитарлық дәрігердің сөзінше, еліміз бойынша 62 жағдай тіркелген. Жыл басынан бері менингиттен 8 адам қайтыс болды, 4-і Алматыда, 2-і Алматы облысында және оңтүстік Қазақстан облысында.